бәрекелді. Амандасыңызға дейкім. Сәлем. Қамыңызға байға. Қаламгер сурет көріп, көз ғымарын қандырса, ән тыңдау арқылы көңіл қошын баптайды. Мұндай сәттерде іздейтін бір адамы Нұржан інісі. Бұл әннің де авторы Бексұлтан Нұржеке. Әй дүние-ай деп аталатын туынды жазушының бар көрнеуден соң шығарған екінші әні. Жалпы Әй дүние-ай тақырыбын қаламгер әуелі әңгіме романға арқау қылды. Ішкі толқыныс кейіннен ән боп өрілді. Бексұлтан ағаларымыз, ана марқұм болып кеткен Ақселеу Сейдімбеков ағаларымыз осы тұстағы осы кісілердің әндері шығарған әндері бірлі бір әні болсын, екі әні болсын, бұл көнеден келе жатқан сандармен астасып жатқан әндер. Екі жеке концертін бердім, сол концертте осы әндер арнайы орындалды, тыңдармандар жақсы қабылдады, кейінде біздеп келіп үйреніп кеткендер болды. Қазір енді шәкірттер тәрбиелеп жатқаннан кейін сол шәкірттерінің орындауында да айтылып жүр бұл әндер. Осы Әй дүние-ай романы үшін 2016 жылы Бексұлтан Нұржекеұлына мемлекеттік сыйлық берілді. Бұл қажырлы еңбектің өтеуі. Табаны тозып тау-тасты кезді, ел аузындағы аңыз шежірелерді жинады. Мұрағатта айлап отырып, ел мен жердің шерлі тарихын қопарды. Осылайша 16 жылдың зобалаңын көркем әдебиет арқылы кестеледі. Әй дүние-ай дегеннің өзі дүниеге наз ғой. Дүние деген тіршілік қой. Әй тіршілік мына қазақты басқа халықтармен тең қылатындай ауыз бірлікті жағдайға сен жеткіз. Сен сонша дүние шелене берме қазаққа. Сенде біз сияқты мәңгі емессің, сенде құрысың. Сондықтан түбі сенде біздің қасымызға келіп жатасың. Сондықтан сен сенде өзіңнің бізге қайта-қайта дүниенің өтетін есімізге салып тұр деймін. Ең аяғында сен өзіңді есіңе салып тұр өтетініңді деймін. Өзінің кейіпкерін